Сәлем достар. Бүгінгі бірінші біздің грамматикалық тақырыбымыз бұл сұраулы сөйлемнің түрлері. Ағылшын тілінде негізі 5 түрлі сұраулы сөйлемнің түрлері бар. Бірақ біз бүгін тек қана 4-еуін ғана қарастырамыз. Біріншісі ол yes, no questions. Немесе кейде general questions деп те атайды. Екіншісі WH questions немесе special questions деп аталады. Үшіншісі tag questions немесе disjunctive questions. Төртіншісі alternative questions. Ал енді әрқайсысының қандай мағына білдіретін және қай кезде қолданылатынын қарастырайық. Біріншісі yes, no questions. Yes, no question дегеніміз көбінесе, көп жағдайда көмекші етістіктердің арқасында жасалады. Ол не деген сөз? Қандай көмекші етістіктерді білеміз? Еске түсіріп көрейікші. Қандай көмекші етістіктерді сіз дәл қазір білесіз? Және ол не? Ағылшын тілінде өте көп, көмекші етістіктер. Әр шақтың өзінің көмекші етістігі бар. Мысалға, осы шақтың, мысалға present simple'дың am, is, are, do, does деген көмекші етістіктері бар, Білмесек, міндетті түрде жазып аламыз. Осы шақта present simple'да, am, is, are, do, does деген көмекші етістіктері бар. Келесі, өткен шақтың did деген көмекші етістігі бар. Келер шақтың will деген көмекші етістігі бар. Сонымен қатар өткен шақтың was, were деген, had деген көмекші етістіктері бар. Яғни yes, no questions дегеніміз солардың қолданылуы арқылы жасалады. Сол көмекші етістіктердің арқасында жасалады. Және бұл сұрақтарға біз жай ғана немесе жоқ деп қайтаруымыз мүмкін. Және жауаптарға қарай сіз бұл сөйлемдер, бұл сіздің сұрағыңыз yes, no questions па, general questions па, әлде емес па дегенде солардың барлығын жауабына қарай біліп отырасыз. Көбінесе тесттерде general questions деп аталады. Мысалға, бірінші мысалға көңіл бөлейік. Are you from Russia? Are you from Russia? А дегеніміз бұл көмекші етістік, осы шақтың көмекші етістігі. Және ол are деген we, біз, you, сен, сіз, сендер, сіздер, және де олар деген есімдіктермен ғана дос болады деп те айтсақ болады. Сонда көмекші етістіктер сұраулы сөйлем жасаған кезде міндетті түрде ағылшын тілінде көмекші етістіктер болу керек. Қандай да бір сұрақ қойған кезде біз міндетті түрде сұраулы сөйлеміміздің ішінде әйтеуір бір қандай шақта сұрақ қойып жатырмыз, соған байланысты көмекші етістіктер болу керек. Бірінші сөйлемде are you from Russia? Are you from Kazakhstan? деп сұрайтын кезде бұл жерде осы шақта сұралып тұр. Және are you деп тұр. Are you from Russia? Яғни бұл нәрсеге біз мен Ресейденмін, мен Қазақстаннанмын, жоқ мен Қазақстаннан емеспін деп қана жауап береміз, қысқа және нұсқа ғана. No, I'm not деп жауап береміз. Келесі, мысал, do you know about your new neighbor? Сен өзіңнің жаңа көршің туралы бір нәрсе білесің бе? Бұл жерде көмекші етістік do. Неге do? Өйткені білеміз, осы шақта I, we, you, they есімдіктеріне міндетті түрде do қолданылады. Кейінгі сабақтарда бұның барлығын жеке-жеке тоқталамыз. Сондықтан тек қана қазір тыңдап, тек қана қандай сөйлемдер бар екен ағылшын тілінде соған ғана көңіл бөліп отырамыз. Жауабымыз yes, I do болуы мүмкін.
Ары қарай, екінші түріміз ол, яғни сұраулы сөйлемнің түрі, екінші ол WH questions. WH questions дегеніміз, яғни көптеген біздің арнайы сұраулы сөйлемдер деп жатамыз ғой қазақ тілінде. Арнайы сұраулы сөздеріміз осы WH-тен басталады. Мысалға, what, что, яғни не, when, қашан, why, неліктен, не үшін, не себепті, who, кім, where, қайда, қай жерге, whose, кімнің, whom, кімге, which, қайсысы, how, қалай деген арнайы сұраулы сөздер арқылы жасалатын сұраулы сөйлемдердің формасы осы WH question деп аталады, немесе special questions деп аталады. Әсіресе тесттерде грамматикалық осы special questions деп жазылып тұрады. Мысалға, what is your name? What's your name? Бұл сұраққа біз я жоқ деп жауап бермейміз, я? Бұл сұраққа біз міндетті түрде толық жауап беру керекпіз. Яғни осындай special questions немесе WH questions сұрағы, сондай типтегі сұрақ берілсе бізге, біз міндетті түрде толығымен жауап беру керекпіз. Мысалға, what's your name? Бұл жерде сіздер айтуыңыз мүмкін, мына жерде is тұр ғой, бұл жаңағы general questions емес пе? Бірінші типтегі yes no questionsке жатады деп сұрауларыңыз мүмкін. Бірақ бұл жерде біз ең бастысы, ең бірінші сұраулы сөзге көңіл береміз. Бұл жерде what тұр, мына жерде where тұр. Үшіншінде мысалға how long деп тұр. Бұның орнында how much, how many әртүрлі сұрақ болуы мүмкін. Бірақ егер де осындай сөздерден жасалып тұрса, сіздің сөйлеміңіз, сұраулы сөйлеміңіз, бұл міндетті түрде WH questions немесе special questions деп аталады. Мысалға, ары қарай жалғастырайық. Where do you live? Where do you live? Сіз қайда тұрасыз? I live in Taras. I live in Shymkent, for example. Where do you live? Осы шақтағы сөйлем. Do тұр неге? Өйткені you есімдігі тұр. А біз білеміз do тек қана I, you, және де they, we деген сияқты есімдіктермен дос болады. Және ағылшын тілінің тағы да бір ерекшелігі, мысалға орыс тілінде, қазақ тілінде бір ғана сұраулы сөйлем қоямыз да, мысалға сұраулы сөзді қоямыз да, алдына ары қарай жаңағы сұрағымызды ары қарай жалғастырып кете береміз, иә? А бірақ ағылшын тілінің бір ерекшелігі, ағылшын тілінде сұрақ қою үшін сізде жаңағы сұраулы, арнайы сұраулы сөзіңіз болу керек. Жаңағы what, where, how long, why деген сияқты. Және міндетті түрде екінші орында көмекші етістіктер болу керек. Do, does, did, will деген сияқты. Оның бәріне кейін жеке-жеке тоқталамыз. Әзірше ары қарай жылжимыз. Үшінші сөйлемде how long do you sleep? Сіз қаншалықты немесе сен қаншалықты ұзақ ұйықтайсың? I sleep about 8 hours a day. Яғни бұл сұраққа how long do you sleep дегенге yes no деп жауап бере алмаймыз, иә? Міндетті түрде толық жауап беру керекпіз. Қарап отырсаңыздар, бұл жерде де арнайы сұраулы сөз тұр, және do деген көмекші етістігіміз тұр. Үшіншісі бұл tag questions, ілмекті сұрақтар деп аталады. Яғни бұл ілмекті сұрақтар дегеніміз сұраулы сөйлемнің алдыңғы бөлігінде айтылған сөздерге қосымша ілмек тіркес жалғанады. Және ол ілмек тіркесіміз үтір арқылы жазылады міндетті түрде. Мысалға, егер де біздің сөйлеміміздің, сұраулы сөйлеміміздің, бастапқы жағы болымды болатын болса, соңы міндетті түрде болымсыз болады. Егер алдыңғы бөліктегі біздің етістігіміз
көмекші жетістіктеріміз, иә? Немесе қандай да бір шақ, осы шақта тұратын болса, ол кезде екінші жағымыз тоже осы шақта, бірақ болымсыз болуы мүмкін. Яғни бұл жерде плюс-минус, минус-плюс деген формула. Яғни сөйлемнің басы бірінші бөлігі болымды болса, екінші жағы болымсыз болу керек. Бастапқы жағы болымсыз болса, соңғы жағы болымды болу керек. Ал енді қазір мысалдарға қарайық, сол кезде түсінікті болады. Мысалға, you are smart. You are smart. Сен сондай ақылдысың. Енді ілмекті тіркесіміз солай емес пе? Солай ма? Солай қоя деп аударылады. Бұл жерде ең басты көңіл бөлетін нәрсеміз бұл көмекші етістік тағы да. Егер де мына бастапқы сөйлемнің бірінші бөлігі you are smart, сен ақылдысың, болымды сөйлем болып тұр, болымды сөйлем, плюс болып тұр. Яғни ілмекті тіркесіміз біздің болымсыз болу керек міндетті түрде. You are smart болса, are дегеннің, are көмекші етістігінің болымсыз түрі aren't you. Aren't you. Яғни, you are smart, aren't you? Сен ақылдысың, солай емес пе, я? Келесі, she comes tomorrow. Ол ертең келеді. Ол ертең келеді. Солай емес пе? Солай ғой, я? Солай ма? Деп сұрағымыз келсе, бірінші, ол ертең келеді деп айтып аламыз, болымды түрде. She comes tomorrow деп айтып аламыз. She comes tomorrow. Енді көңіл бөлеміз, анализ жасаймыз, міндетті түрде анализ керек. She comes tomorrow. Аха, бұл осы шақ. Comes, she comes. Бұл осы шақ. Ал енді сұрақ қою үшін he, she, itке осы шақта қандай көмекші етістік керек еді? Конечно, does, я? Міндетті түрде does керек. Значит, біз не қоямыз? Does, ал does'дың мына жерде болымды болып тұр. Яғни мына жағымыз, бірінші жағымыз болымды болса, екінші сөйлемнің жартысы бізде болымсыз болу керек, міндетті түрде. Сонда doesn't she болады. She есімдіктер, зат есімдер өзінің орнында қалады. Бұның орнына жаңағы his, her деп кейде жаңағы басқа бір нәрселерді қойып жатады, олай еш нәрсені өзгертпейміз. Сол өз орнында қалады. Келесі мысалдар, мысалға, олар студент емес. Бұл жерде енді көңіл бөлсеңіздер, олар студент емес, бірінші жағымыз қандай болып тұр? Болымды ма, болымсыз ба? Олар студент емес. Емес деп тұр, яғни бұл не? Бұл болымсыз. Егерде біздің сөйлеміміздің, сұраулы сөйлеміміздің, бірінші жағы болымсыз болатын болса, біздің көмекші етістіктеріміз болымды түрде тұру керек. Сонда қалай сұраймыз? Олар студент емес, солай емес пе, солай қоя деп сұраған кезде біз қалай айтамыз? They aren't students, are they? Өйткені aren't деген көмекші етістік. Aren't деген көмекші етістіктің болымды түрі, ол жай ғана are. Nt деген қақтан шыққан, оны бәріңіз білетін шығарсыздар, not деген сөзден шыққан, Ары қарай. We don't play today. Біз бүгін ойнамаймыз деп айтып аламыз. We don't play today. Енді ары қарай біз сұрағымызды жалғастырғымыз келеді. Сосын сұраймыз. Біз бүгін ойнамаймыз, солай емес пе, я? Солай ғой, я? Солай ғой, я, мама? Деп, мысалы, балдарымыз сұрауымыз мүмкін, я? Яғни бірінші біз бірінші жағын құрастырып аламыз. Біз бүгін ойнамаймыз. We don't play today. Солай емес пе? Do we? Do қайдан шықты? Өйткені don't деген сөздің болымды түрі do. Don't деген қақтан шыққан. Ол do мен not'тың қосындысы осы шақта.
оны бәріміз білетін шығармыз. Білмесек, кейінгі тақырыптарда оның барлығы толықтай түсіндіріледі. Енді бұл түсінікті шығар, иә? Келесі бір түрі бар. Ол қандай? Қазір көңіл бөлейік. Бұл жерде ең басты мәселе мынандай. Мысалға, I'm a teacher деп айтамыз, иә? Бірақ енді бұлай ешқашанда өзімізді сұрамаймыз ғой. Мен мұғаліммін ба, мұғалім емеспін ба деп сұрамаймыз ғой негізі өзімізден өзіміз, иә? Бірақ ондай кездер болып қалуы мүмкін, сұрап қалуымыз мүмкін. Сондықтан да біз I am a teacher, am I not? Деп сұрауымыз өте дұрыс емес болып табылады. Бірақ бұндай сұрауды да осылай сұрақ қоюымыз мүмкін. Ауызекі тілде өте жиі кездестірулеріңіз де мүмкін. Әсіресе киноларда, өлеңдерде кездестіре бересіздер. Бірақ грамматикалық тұрғыда I am a teacher, aren't I деген дұрыс болып табылады. Енді бұны прям қатты жаттап алудың қажеті жоқ, өйткені қаншама жыл сабақ беріп жүрсем де, мен өзімнен ешқашанда өйтіп сұрамаппын, мен мұғалім ба, мұғалім емеспін ба? Солай емес па? Мен мұғаліммін ғой, солай емес па? Деп ешқашанда сұрамаппын. Сондықтан да прям қатты бұған көңіл бөлудің қажеті жоқ, бірақ сонда да сіздер естеріңізге сақтап алғандарыңыз дұрыс. Келесі төртінші тип, сұраулы сөйлемнің төртінші типі бұл alternative questions, яғни баламалы сұрақтар. Яғни бұндай сұрақ қойған кезде, баламалы сұрақтар қойған кезде, кемінде екі немесе одан да көп жауаптарды ұсынады. Яғни соның мысалға көп жауаптың ішінен біреуін ғана таңдауымыз мүмкін. Біреуі ғана дұрыс болып табылады. Немесе 2-3 немесе жаңағы баламалар берілуі мүмкін, соның біреуін таңдау керек боласыз. Немесе екеуін таңдау керек болады. Бұл жерде бізге көмекші болып келетін бір сөз, ол or, немесе or деген көмекші сөз. Мысалға, would you like tea, coffee or milk? Шай, кофе, немесе сүт қалайсыз ба? Or деген, егер де сіздер жаңа сөйлемдеріңізде қандай да бір жаңағы тексттерде or дегенді кездестіретін болсаңыз, сұраулы сөйлем ретінде. Яғни бұл сіз білесіз, бұл уже баламалы сұрақ болып табылады. Немесе will you come today or tomorrow? Сіз бүгін келесіз бе, ертең келесіз бе? Will you come today or tomorrow? Today, бүгін, немесе ертең, or tomorrow. Or деген немесе деген мағынаны білдіреді. Жауап берген кезде толығырақ және нақты жауап береміз. Yes, I will come tomorrow. Мысалға, мен былай сұрауым мүмкін. Do you like, for example, do you like Astana or Almaty? Do you like apples or bananas? Осы сөйлемдер баламалы сөйлемдер болып табылады. Яғни баламалы сұрақтар болып табылады. Міндетті түрде өздеріңіздің мысалдарыңызды жіберіңіздер. Сіздерден 8 түрлі сұраулы сөйлемдер күтем. Яғни міндетті түрде әр типке 2-2 сұрақтан ойластырып, жазып, өздеріңіздің үй жұмысын жіберетін группаларыңызға жіберіңіздер. Енді барлығы түсінікті деп ойлаймын. Әлі де бірден түсіне қоюларыңыз қиындау болуы мүмкін, бірақ сонда да мұқият оқып шықсаңыздар, барлығы да түсінікті болады деп сенемін. Сау болыңыздар.